Ассаламу алейкум ағай, мен атым өркен эфирде блогерлер бағдарламасы. Бұл әлем комикске ұқсап барады. Алдымен Ридли Скотты мысалы бөтендері шықты. Сосын әйгілі Шварценеггер түскен жыртқыш табылды. Кейін екі персонажы бір-біріне қарсы қойды тағы да экранда. Болмаса Марвелді алып қараңшы, алдымен темір адам шығады, сосын Тор, одан кейін қара жесір Капитан Америка дегенде. Ең соңында бәрін біріктіріп кек қайтарушылар деген фильммен тағы да шығарасылады. Айтайын дегенім, мынау еді өткен жексенбіде өткен Мейвезер мен Макгрегордың арасындағы боксшы. Екеуі де екі салада мықты болып танылған еді, бір аренаға алып келе салу оңай еді. Енді мына логикаға салсақ, енді Мейвезер Ронда Роузиге қарсы шығу керек алда. Иә, еркекке әйелді айдап салады, осыдан қарап тұрыңыз. Осы жекпе-жекке байланысты кім не демеді, білетіндер де білмейтіндер де болжам айтты. Ол дұрыс, бірақ білетін мықты сарапшылардың өздері бір нәрсені ескерген жоқ, деді Серғали Балажан. Макгрегор боксшының қолғабымен бұрын соңғы төбелесіп көрмеген. 4-5 ай жаттығу үстеп үйреніп кетуі екіталай. Тіпті 29 жастағы адамға мүмкін емес, 1-2 жыл уақыт керек. Жекпе-жекте ең басты рөлдердің бірін осы қолғап ойнайды. Бокс пен ММА-да қол мен соққылар екі түрлі жасалады. ММА спортшысының соққысы боксшының соққысында қойылмаған. Олар негізінен өзге әдістерге акцент қояды. Яғни қол мен соққы әлсіз оларда. Соққыны да 4-5 айлық жаттығу жасап шығара алмайсың. Жылдар керек. ММА жекпе-жегі небәрі 2 раунд, бокс 12 раунд. Ал Фейсбукте бокс тасу үшін алдымен кейбір ережелерді біліп алған жақсы. Ол ереженің бір-екеуін Руслан Желдібай бөліскісі келіп отыр. Не пост, не коммент жазар алдын жақсылап ойланып, сараптап алған жөн. Аргументіңіз бар ма? Болса, қаншалықты объективті? Оны қайдан алдыңыз деген сұрақтарды өзіңізге қойған дұрыс. Өйткені мұнда заңи жауапкершіліктен бұрын қарапайым адами қиянатта болып кетуі мүмкін. Біреудің постына эмоциялы коммент қалдырар алдын, оның постындағы ақпараттың фейк, өтірік емес екендігіне көз жеткізіп алған жөн. Жалпы саяхат жайлы жазбалар қазақ тілді интернетте аз ғой, өзімдікін бөліспеске тағы да болмады. Армения деген қапта оның бір қалтарсында қысылып қалғанымен тарихы тым тереңге бойлаған ел екенін білетімін. Көне қолжазбалар институты Матендаранына барғанда осыған тағы да көз жеткізген болдым. Армян шіркеуінің әндері, гимндері, лекциялары, інжілдері ғасырларына қарамасан баспадан кеше басылып шыққандай. Бұзаудың жұқа терісіне араратық кашенил деген қоңызды езгенде шығатын қызыл сияны сарымсақтың сөлімен қоса жазғанда енді өңі қайтпас жазулар қалады екен. Әйтеуір армян шіркеуінің бір жақсы адам мен Иван ешқашан жаланаш күйде бейнелемейді екен. Бар кезде киіммен, бір қызығы, бұрын әртүрлі наным сенімде болған халықты тарту үшін адам мен Иваны жергілікті жердің киіміне кигізген. Сосын таң қалғаным, 1298 жылғы жылқы ауруларын ем-дом кітабы. Қазіргі Түркиядағы Козан, бұрынғы Систе армянша жазылған кітаптың детализациясына қарасаңызшы. 1634 жылы Львовта басылып шыққан қыпшақ тілінің грамматикасын көрдік. Әрине, армян тілінде. Ал оңтүстік Дакота штатында болған студент Нұрдәулет ондағы үндіс тайпаларының бүгінгі жайына қынжылып қайтыпты. Қазіргі таңда ақша аумағында жалпы халықтың шамамен 1.6% құрайтын 5 миллион үндіс тұрады. Дегенмен олар азаматтық алу құқығын 1924 жылы ғана алған. Үндістердің орташа жасы 29.7. Бұл ел бойынша орташа жастан әлдеқайда аз. Үндіс отбасыларында бала туу көрсеткіші жоғарырақ бола тұра, олардың тек 55% ғана жекеменшік баспанасы бар. Бір қызығы, байырғы халықтарға жоғарғы оқу орындарында оқу тегін бола тұра, олардың 16% ғана жоғары білімді. Меніңше, жақын арада үндістерге тілін жоғалту қауіпі төніп тұр. Себебі үндістердің 72% өз тілін білмейді, ағылшын тілінде сөйлейді. Қазіргі кезде 139 үндіс тілі бар, және оның жартысына жуығына жоғалып кету қауіпі төніп тұр. Мобильді қосымша жасаушылардың шеберханасына айналған Infectoral Incubator қорытындысына бардым. Бірі автобуста ұйықтап қалмау үшін GPS навигаторы бар оятқыш жасаған. Енді бірі криптовалюта трейдерін тіл үйрететін, ертегі оқитын, математикалық есептерді шешетін, виртуалды сфералар жасайтын, жасөспірімдерге арналған мобильді психолог қосымшасын жасаған. Тіпті смартфонның өзін домыраға айналдыратын қосымша бар. Қиялдарында шек жоқ екен. Байқадыңыздар ма? Соңғы кезде білімді жастар буыны қалыптасты. Бұрын мажор болу, панк болу, оригинал болу сәнді еді. Қазіргі тренд – интеллектуал болу. Аман сау болыңыздар, біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.